Терминатор әйелдерге арналған ипотека. Умай әйелдер ипотекасы деп аталады. 18 жастан асқан және 63 жасқа дейінгі әйелдер ғана қатыса алады. Әйел азаматтарының табысына көңіл бөледі. Әйел азаматтарының несе тарихына көңіл бөлетін болады. Сонымен қатар отбасының табысына да көңіл назар аударады. Арғатай тыңдаңыздар. Астанадан, Алматыдан үй алам десеңіз, первоначальный взнос 20% құрайды. Басқа өңірлерде алғашқы жарна 15% құрайды. Бірақ бұның барлығы отбасының табысына байланысты. Дәл осы бағдарламаға қатысу үшін атыңызда үй бар ма, жоқ па, маңызды емес, мүлдем қарамайды. Үй кезегінде тұрсыз ба, тұрған жоқсыз ба, оған да мүлдем қарамайды. Пропискада маңызды емес. Ауылда пропискада тұрып, Астанадан да үй ала беруге болады. Бағдарламаға қатысу үшін алғашқы жарна отбасы банкінің депозитіне болуы керек. Яғни болашақта бұл бағдарламаға қатысып пәтер алу үшін балдық жүйе болады. Отбасы банкінде жинап жатқан вознаграждение маңызды рөл атқаратын болады. Ал бұрын дәл осы бағдарлама аясында алғашқы жарнаны сатушыға беріп, отбасы банкінде 0 теңге алғашқы жарнамен де қатыса беруге болатын. Қазір білмеймін, отбасы банкінің жағдайы қиындады ма? Жоқ әлде біздің әйелдер ақшаны көп табады деп ойлап жатыр ма? Тағы да айта кететін мәселе, дәл осы бағдарлама аясында бірнеше шарттарына өзгерістер енгізіліпті. Мәселен, максималды қарыз сомасы 50 миллион теңгеге дейін, бұға дейін 30 миллион теңге болған. Сонымен қатар отбасының табысы 950 мың теңгеден аспауы керек. Дәл жерде күлкің келіп тұр, алдыңғы конкурстарда, алдыңғы бағдарламаларда 650 мыңнан аспауы керек деген шарт болатын. Отбасы банкінің жаңа сайтына кіріп, комментария пікірлерді оқып отырсам, сол жердің мамандары былай жазыпты. Көптеген әйел азаматтары бізге өтініш хаттарын жолдады. Біздің жалақымыз отбасының табысы 650 мыңнан асып кетіп жатыр. Дәл осы Умай бағдарламасына қатыса алмай жатырмыз деген. Сол кісілер өтініш жазыңыздаршы комментарияға. Қалай ақша тауып жүрсіздер? Енді 950 мың теңге деген бұл деген енді космос зарплата. Ондай 950 мың зарплата алатын әйел азаматтары скорее всего наличкаға пәтер алатын шығар деген өзімнің ойым бар.